бүгін мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев жоғарғы сот төрағасы жақып асановты қабылдады президент халықтың сот жұмысына сенімін арттыруға қатысты пікірін білдірді бұл мақсатқа жету үшін қасым жомарт тоқаев жоғарғы сот төрағасына азаматтардың өтініш шағымдарын әділ қарау шығарылатын сот шешімдерінің сапасын жақсартуды жүктеді президент судьялардың жүктемесін азайту және сот шешімдерінің сапасына кері әсер ететін оларға қатысы жоқ істерден босату жөнінде де нақты қадамдар жасауды тапсырды